Ресейдің Самарасы Батыс Қазақстан облысымен қойы қоралас, ауылы аралас жатқан іргелес өңір. Соңғы жылдары екі арадағы барыс келіс пен алыс беріс арта түскен. Мұны шекараны бойлай орналасқан тұрғындардың тұрмыс тіршілігінен де аңғаруға болады. Мәселенің мән-жайына тереңінен үңілу үшін арнаулы тілшіміз Рауан Диали интеграцияның игілігін көріп отырған көрші елдің жұртшылығымен жүздесіп қайтты. Бұлшы Черниговский 20 мыңға тарта халқы бар аграрлаудан. Мұнда 500-ден астам кәсіп иесі тіркелген. Шаруа қожалықтары егін егіп, мал өсіруді кәсіп етсе, шағын және орта бизнес субъектілері негізінен қызмет көрсету, сауда және құрылыс салаларында еңбектенеді. Әрі бұлар біздегідей мемлекеттің жан-жақты қолдауына ие болып отыр. Шекаралас ауданның Батыс Қазақстан облысымен экономикалық байланыстары тереңде жатыр. Бұл қатынастар кеден одағының құрылуымен жаңа сапалық деңгейге көтерілді. Алыс берісі артып, тауар айналым ұлғайды дейді аудан басшылығы. 35-40%. Бүгінде екі арадағы сауда саттық артып келеді. Аймақта қызмет ететін кәсіпкерлердің 35-40% қазақстандық кәсіпорындармен тығыз қарым-қатынаста. Әрине, бізде отандық өнімге басымдық берілсе де, жергілікті нарықта оларға бәсеке бәсін бермей отырған қазақстандық өнімдердің мол кездесетінін айта кеткен жөн. Екі жақты табысты қатынастар кедендік одақтың аясында іске асуда. Обоим сторонам. Әлия Даутова интеграцияның игілігін көріп отырған кәсіпкер. Міне бірнеше жылдың жүзі болды, Оралдан тауар тасиды. Оның айтуынша, қазақстандық өнім сапалы, сондықтан сұраныста жоғары көрінеді. Жақсы өтеді. Мысалы, қазақстандық кәмпит талайық, сөреде тұрып үлгермейді, тұрғындар талап алады. Бұған қоса кесел, дәмдеуіштер өте сапалы жасалған, ал Қазақстаннан әкелген шайдың дәмі тіпті бөлек. Сондықтан тауарды Оралдан Алтын Алма деген сауда орталығынан тасимыз. Мен өзім қазақстандық тауарды жиі алатын жанның бірімін. Мұнымен қатар сіздің тұрғындар да ұнайды. Өте қонақ жай. Мұны Оралға барып жүргенде байқадым. Қазақстаннан тауар таситын жалғыз Әлия болмай шықты. Мұны аудан орталығындағы дүкендер мен сауда орындарын аралай жүріп көз жеткіздік. Сөрелерден отандық тауарлардың түр-түрін көруге болады. Әсіресе Батыс Қазақстан облысындағы Белес, Жылаев, наубайханаларынан шыққан өнімдерді жиі кездестірдік. Лапша лағманны, бешбармачны. Дүкенімізге көбіне қазақстандық лағман мен жайма кеспелерін алдырамыз. Өйткені бұны көпшілік жақсы көреді. Өнімнің ерекшелігі тез пісіп, езілмейтіндігінде. Шекарашылғалы жақсы болды. Қалаған тауарды алып келу оңайға айналды. Қазақстан мен Ресейді байланыстырған күре жолда осы Бұлшы Черниговский аудан аумағынан кесіп өтеді. Статистика: Батыс Қазақстан облысында тасымалданатын тауарлардың тең жартысы Самара бағыты арқылы әкелінетінін көрсетеді. Сондықтан екі жақты экономикалық байланыстарды нығайтуға әлі де мүмкіндіктер мол. Батыс Қазақстан облысынан Рауан Дели, Қайырбек Ерболатұлы, ұлттық арна.